Al, ассаламу алейкум. Бұл менің YouTube-тағы подкастым. Қаншасын жеген білмеймін, есімде жоқ. Әйтеуір бір бастаймын, бір тастаймын. Енді осы жолы кішкене тұрақты жасауға тырысамын. Тақырып еркін. Сондықтан еркін жұмыс, фриланс туралы айтамыз. Мына мен хабар арнасына жұмыс істеп жүргенде 2007-ден бері қарай ол кезде ондай тенденция болмаған фриланс деген нәрсе. Аутсорсқа кетті ғой кейін бүкіл нәрселер. Студиялар құрылып, сол кезде ақырын-ақырын басталды осы тенденция. Фриланс, жеке өзі жұмыс істеу, өзіне өзі жұмыс істеу. Бұл мына пандемия кезінде тіптен өршіді. Себебі жұмыс берушілер көптеген адамдарды қысқартты. Содан кейін жаңа самозанятый дейді ғой, осындайлар пайда бола бастады. Бұл пандемияның бір жаман жағы көп болды, бір жақсы жағы осы жақта осы адамдардың жеке-жеке өзі өмір үшін өзі жауапкершілікті алуы, өзін жұмыспен қамту дейтін бір қасиеттерін дамытты деп ойлаймын. Енді осы фриланс деген мәселеге мен басында қызығып жүргем 2010 жылдары, 2012 жылдары, бірақ бұл мүмкін емес болып көрінетін, өйткені біз енді қазақтар қалай тұрақты жұмысқа үйреніп қалғанбыз ғой, тұрақты айлыққа. Біздің психология сонда, енді совет заманынан бері қарай бізде сондай бір мінез қалыптасқан. Біз тұрақты жұмыс болмаса қорқамыз. Өмірімізде бірдеңе болып қалатындай, бір аштан өлетіндей осындай бір үрей бар. Әлі осындай үрейде жүрген адамдар көп негізі. Мен таныстарымда бар, туыстарымда бар. Фриланс бұл енді жеке еркін болып көрінгенмен бұда үлкен жауапкершіліктер бар. Мысалы, біз адамдар сыртынан бақылаймыз ғой, фрилансып айналысып жүрген, мысалы Балиде курортта жүреді, удаленный жұмыс істеп жатады, алдарына бір-бір MacBook, Starbucks-та кофе ішіп отырады. Осындай бір өзінің бір саблазындар болғанмен фрилансың ең негізгі шарты ол тәртіп. Өйткені сенің бастығың жоқ, сен өзіңді қоя бересің. Жаңағы жұмыс уақытында сен жатуың мүмкін, бірдің істеу керек кезде сен өзің лағап кино көріп жүруің мүмкін. Міне фриланстың кер кететін себебінің бірі осы. Егер сен таңғы сағат 9-дан 6-ға дейін жұмыс істеп осындай тәртіпте бастықтан сөз есіп қалмау үшін, премиядан қағылмау үшін осындай қандай да бір сөгістерден қорқып тәртіпке бағынып жүрген болсаң, енді фрилансты сенде ондай сені тәртіпке шақыратын адам жоқ. Төбеңнен бақылап тұратын ешкім жоқ. Оны сен өзің атқаруың керек. Сондықтан самодисциплина дейді, өзіңе өзің дисциплина, тәртіп құруың керек. Осыған көні керек. Дамыған батыс елдерінде фриланс бұл біраз болды, бұрыннан бар. Мысалы, 2015, 2016, 2017 жылғы статистикалар қарасақ, Американың өзінде 57-60 миллионға жуық адам өзіне жұмыспен қамтиды екен. Сонда олардың бір тәулікке шаққандағы, міне 8 сағаттық жұмыс уақыты дейтін болсақ, сонда 1 сағаты шамамен $19 орта есеппен. Енді ең азы $3 және ең көбі $100 екен бір сағаты осы фриланстар. Енді фрилансқа қандай жұмыстар жатады? Жалпы әлемдік тенденцияны да Қазақстанда қосып қарайтын болсақ, көбінесе жазу өнеріне байланысты. Текст, мысалы, қандай да бір контент менеджер болу, болмаса жа копирайтер дейді бізде, корректор, мына жазылған мақалалар түзеп беретін, стилистикасын қарайтын сауатты редакторлар осы фриланс байналыса алады. Содан кейін копирайтер деген жаңағы түрлі блогерларға тексттер жазып беру, енді жазуға қатысты кім сөйлем құрап жаза алады, осылар фриланспен еркін айналыса алады. Қазірден біздің қоғамда болып жатыр, қазір Инстаграмда көп осы копирайтерлардың курстары. Бұның бар айналып келгенде ақша табу, өзіне жұмыспен қамту. Екінші нәрсе, бұл енді кең таныған фриланстағы акулалар, немесе бір сала, бұл дизайн. Фотошоп, иллюстратор, сосын веб-дизайнерлер. Бір қызық әңгіме болды, жақында дейді, дизайнға байланысты жұмыстардың көбісі банкротқа ұшырады дейді. Фотошоппен айналысатындар. Өйткені қазір AI пайда болды, жасанды интеллект. Қалаған уақыттың ішінде, аз уақыттың ішінде жаңа фотографияларды өңдеп керемет қып береді. Сонда қарап отырсаңыз, жасанды интеллектті қазір меңгеру бұл болашақта жаңа Photoshop, Illustrator секілді осы графикалық дизайндардың жұмысын жеңілдетеді екен. Бір жағынан жақсы, бір жағынан көп адам жұмыссыз қалайын деп тұр. Енді ең қабілеттілер, ең басты дейтіндері осы сәттен бастап жаңағы жасанды интеллектті оқып алу мүмкін, алғы шепке кіріп алу мүмкін. Мысалы, мен өзімнің қателігімді айтайын, иә. Осы 2013 жылдары, 14 жылдары Instagram Қазақстанда енден дамып келе жатқан кезде менде қандай потенциалдар болды, мен режиссермін, камерамен түсіре аламын, монтаждың түбін түсіремін, қаншама менде бәленбай 1000 сағаттық монтаж кәдімгі
тәжірибе бар. Сонда қасымдағы жігіттер Instagram жүргізіп жатқанда мен күлетінмін оларға. Ей, Instagram деген немене баланың ойыны секілді? Болғанда жұмыс істемейсіңдер ме деп жүретін. Сонда жаңа достарым айтатын маған, сен құр қалып бара жатсың қазір мына локомотивтің басына вагон, алдыңғы вагонға мініп ал деп ше. Айтпасаң соңғы вагондарға қалып қаласың, подписчиктеріңді жинай алмай қаласың деп. Ой, маған оның қажеті жоқ деп жүрдім. Қазір қараңыз, монтажды енді біз ол кезде Бәленбайдың сағаттық тәжірибеміз бар кезде олар жаңадан монтажды үйреніп жүрген, түсірілімнің не екенін, ракурстың, кадрдың не екенін білмейтін адамдар 100 мыңдаған подписчик жинап алды. Үйткен олардың бастары істеп кетті да. Осына тенденцияның басында жүрді де олар. Мысалы, бізде қазір жасанды интеллектке кішкене скептикпен бүйтіп қарап жатырмыз ғой. Ой, ол не қалады? Мен осы менде де сондай пайда болды. Осыдан бір жарты жыл бұрын. Сосын мен дереу есім жинай қойдым ғой, жоқ болмайды. Қазір жасанды интеллектіні меңгеріп алу керек. Монтажын, фото, жаңа фотошопқа байланысын, текстке байланысын бәрін меңгеріп алу керек. Өйткені мен білем, алдағы 2-3 жылда жасанды интеллекті кім жақсы меңгереді, солар анау жаңағы Инстаграмды басында меңгергендер секілді эшелонның басында жүреді. Солар ертең көп ақша табады, ертең табысты болады. Сондықтан міне осы текст жазу, содан кейін графикалық осы дизайнды меңгерген адамдар копирайтингте көп ақша табады. Үшінші, бұлар енді мына интернетке, мына сайттарға байланысты программирование дейді ғой. Өйткені ғаламтор болған жерде түрлі сайттар, приложениелер, осы нәрселер көп тұрады. Сондықтан верстальщиктер, сосын мына веб-аналитик, веб-талдаушылар, дата-аналитиканы білетіндер, бұлар фрилансмен емін-еркін айналысып жүрген адамдар және әлі алдағы уақытта да олар айналыса береді. Біз енді 9-дан 6-ға дейін жұмыс істейтін адамдар бұның бәріне бір өте күмәнмен қарауымыз мүмкін. Әлі де ондай адамдар бар. Жаңағы бір адамдарға тәуелді болып, бір компанияның астында жүретін адамдар болады. Ондай адамдардың да болған дұрыс шығар, бірақ егер сізде жаңа мен 2010-12 жылдардағы бір арман болған секілді сізде де бір арман болатын болса, бір жеке өзім жүргім келеді. Үстімнен бастықтың қарамағанын қалаймын, жаңа жылына бір рет келетін 30 күндік отпускіға тәуелді болғым келмейді дейтін болсаңыз, онда фрилансқа қазірден бастап бейімделе беру керек. Фриланс бұл жеке кәсіп секілді нәрсе ғой. Фриланстың жеке кәсіптен бір айырмашылығы бұл жеке брендтің де рөлі өте жоғары. Жеке брендтің. Сонымен фриланспен айналысатын төртінші сала бұл аударма саласы. Мысалы, ағылшын тілінен қазақ тіліне аудару, Қытай тілінен жалпы мысалы, нені аударасыз? Жарнамалық мәтіндер, содан кейін деректі фильмдер, көркем фильмдер. Мысалы, біздің түсірген көркем фильмге қазір шетел тіліне фестивальдерге беру үшін аудармашылар керек. Субтитрін аудару керек. Осындай мамандар жақсы ақша таба алады. Бұлар да фрилансмен жыл он екі айналысады. Өздері қожа, өздері бастық, ешкімнен тәуелсіз жұмыс істей алады. Бесінші бұл SMM менеджерлер. Сосын мына жарнама әлеуметтік желіде жарнамамен айналысатын адамдар болады ғой. Таргетті үйреніп алғандар. Содан кейін мына YouTube-та қандай да бір контентті, аккаунтты продвижение жасайтындар. Бұлар да фрилансмен айналысып жүр. Бұлардың да перспективалары алдағы уақыттарда үлкен. Бірақ та біздің Қазақстанда SMM мамандарына байланысты көптеген мен сындар естіп жатырмын. Өйткені SMM маманын екінің бірі айналысып кетті. Бұл өзінше бір ғылым ғой негізі. Жарнама деген оған өте сауатты келу керек. Жан-жақты болу керек. Мысалы, мына мобилографияның да қадірін қашырып жіберді. Әдемі кадрлар түсірсем болды, мен мобилографпын деп ойлап қалады. Негізі мобилограф пен деп ойлау бұл кішкене ұят нәрсе болып саналу керек. Өйткені кинода профессионалдардың арасында мобилограф деген нәрсе бұл кішкене не арзандау. Я, сен мобилографияны үйреніп алдың ба? Ары қарай енді кәсіби түрде меңгеру керек. Жарықпен жұмыс істеу, сериал, киноларға оператор болуға ұмтылу керек, режиссер болуға ұмтылу керек. Сол секілді мысалы SMM мамандары бұлар жарнама агенттіктері болуға ұмтылмаса, сол жаңағы майда шүйдеме қалып қалады. Содан кейін SMM мамандарына керек нәрсе бұл фантазия. Фантазияның жетіспеушілігі оның маман ретінде құнын түсіреді. Егер сіз SMM маманы болғыңыз келсе, онда осы жақта жақсылап курстар қарап, кітап оқып, өзіңіз анализ, талдаулар жасап, жазып, негізі кез келген мамандықтың атасы ол жаза алу. Ол сіз иллюстратор боласыз ба, немесе жаңағы аудармашы боласыз ба, жаза алуыңыз керек. Жазу өнеріне қатысты бұның бар.
жалпы визуал, меню, мына медиа өнімнің бәрі бұл жазу өнеріне қатысты. Одан кейін алтыншы бұл мына менеджерлер, түрлі менеджерлер, мысалы, персоналдарды меңгеретін менеджерлер, қандай да бір жобаның менеджерлері, бұлар да фрилансмен айналыса алады. Өйткені қандай да бір идея туады, адамдардың арасында сол идеяны анау А нүктеден Я нүктеге үшін соңына шейін апаратын бұл мықты менеджерлер. Өйткені, мысалы, біздің кино саласында мықты продюсер ол көп нәрсені шешеді. Көп нәрсені шешеді. Ол режиссердің де күшті негізі продюсер деген. Режиссер белгілі бір контентке жауап беретін болса, оның көркемдік шешіміне, ал продюсер оның істелу барысын қадағалайды, қаржымен қамтамасыз етеді, жарнамасымен айналысады, оны ары қарай халыққа тарату, релиз насихатымен толық айналысатын осы продюсер. Енді жобаның менеджері деп қарайық. Міне осындай мамандар фриланста күшті күш жетістікке жетеді. Енді фрилансқа байланысты менде айтатын әңгімелер көп. Менің өзім де осы фриланспен айналысып жүргенім 2018-ден бері мен толықтай кірістім ғой осыған. Басында қорқыныш болады. Қорқасың кәдімгідей ше. Мен аштан өліп қалмайын ба? Ешкімге керек болмай қалмайын ба? Немесе жаңағы тып-тыныш жұмысым бар еді ғой сол. 8 сағат істеп, айдың аяғында айлық алып жүрген деп. Бірақ бұдан келе-келе адам психологиялық тұрғыда өтеді. Бізде қалжың бар хабарлықтардың арасында. Хабардан басқа өмір жоқ деп есептейтінбіз деген. Хабардан шығып еді, жоқ, айналада әлем бар екен, басқа бір орталар бар екен. Аштан өлмейді екен, өмір сүруге болады екен мысалы үшін. Енді бұның артықшылығы жаңағы еркін график қой фриланстың. Бірақ еркін графикті егер сен сама дисциплина болмаса құртып алуы мүмкін. Кәдімгі кер жалқау болып жатуы мүмкін. Бұл да қауіпті. Үйде жұмыс істеу мысалы, сен егер қаласаң үйде жұмыс істейсің, қаласаң кафеге барасың, ресторанда жұмыс істейсің, паркте мен жазамын көбінесе. Кейбір монтаждарды кофе ішіп отырып монтаждауы мүмкін. Әлеуметтік статусты жақсы ұстайсың өзіңнің мысалы денсаулығыңа қарауға мүмкіндігің бар. Мысалы сен дәрігерге бару керек болса уақытында барасың, жұмыстан сұранып жаңағыдай бір қандай бір анықтамалар объяснительные жазып жүрмейсің, біреулерге тәуелді болмайсың, сәйкесінше сен стресстен кішкене ада боласың фрилансда. Жә, мысалы қандай да бір тапсырыс түспей қалған кезде қолың бос болып қалған кезде ол жаңағы стресстер болуы мүмкін, оны жоққа шығармаймын. Өйткені фриланс бұл ұдай күресте ғой, өзін қоғамға керек адам ретінде күресіп жүретін адам фрилансер. Содан кейін оның бір пайдасы бос уақытың да инвестициямен айналыса аласың. Басқа сен әр тараптағы жұмыстармен айналыса аласың. Сен мысалы фотограф болсаң, плюс қосымша бургер сеттерімен жұмыс істеп, сол бургер ашуың мүмкін. Егер сен режиссер болсаң, қосымша жаңағы құрылыс саласына қарай бара аласың. Яғни өзіңнің қабілетіңді әр тараптандыра аласың. Фриланс дегеніміз осы менің тәжірибем деген. Алдағы уақытта тағы да айта жатырмын осы фриланс туралы жалпы. Егер сіздердің ойларыңыз осы фрилансингке қатысты идея болса, қандай да бір өздеріңіз байқаған тәжірибелеріңіз болса, пікірге жазыңыз. Пікір таластырайық, ой бөлісейік. Өйткені мен қазір байқап жатырмын, біздің қоғамда фрилансингпен айналысатын адамдардың қарасы көбейіп бара жатыр. Бұл процесс басталды. Болды. Өйткені болашақта да үлкен-үлкен корпорациялар майда-майда-майда аутсорстарға, қысқа-қысқа кішкентай-кішкентай бір компанияларға, олар жеке-жеке тұлғаларға бөлінетіні бөлінген. Осылай бара береді. Жақсы.